Қауіпсіз дөңгелек облыс орталығында мектеп оқушылар арасында осындай атаумен жарыс өтті. Оған жол жүру ережелерін жақсы білемін деген ұл қыздар қатысты. Аудандардан келгендер де бар. Балалар саптық дайындықтан өтіп велосипедті жүргізу тәртібін көрсетті. Жарысқа 150-ден астам бала қатысты. Балалардың үміттері ақталды. Тимирязевтіктер жарыстың жеңімпазы атанды. Мағжан Жұмабаев ауданының жастары екінші, Сафан Шаймерденов атындағы қалалық классикалық гимназияның оқушылары үшінші орын иеленді. Мы приехали сюда в первый раз. Мұндай жарысқа бірінші рет қатысып жатырмын. Барынша дайындалып келдік. Сайыстары қиындау болды. Бірақ соған қарамастан бірінші орын алдық. Жол ережесін жақсы білетін жастарды тәртіп сақшылары өз араларында жас қозғалыс инспекторлары деп атайды. Жеткіншектер қауіпсіздік қағидаларын өздері ғана біліп қоймай, өзге де ұл қыздарға үйретеді. Впереди у нас с вами большая совместная работа. Жол жүру қағидаларын жақсы білетін оқушылар келешекте полиция қызметкері болып қызметке тұруы мүмкін. Жас қозғалыс инспекторлары бастауыш сынып оқушыларына жол ережелерін үйретеді. Жарыс жеңімпаздарына Бурабай демалыс аймағында тегін демалуға мүмкіндік беретін жолдама табыс етілді. Олар сондай-ақ республикалық жарыста облыс намысын қорғайды. Гүлден Сембаева, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.